12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш ардақтағайын, эфирде Қазақнама бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбын ер азығы мен бөр азығы жолда деп алып отырмыз. Осыған орай студиямызға қонақтар шақырған едік. Танысып ала отырыңыздар, қош келдіңіздер. Алдымен қонақтар өздеріңізді танысып алайық. Осы Маңғыстаудың отырықшы еліміз. Далада күзлеріміз көбіне даладан болды. Себебі әуелде селқоз дейтін мекеме болды, артынан аптабас болып бөлімді агропром аптабас болды, облыстық. Одан кейін ақтан акционерлік қоғамы болды. Сол мекемеде 81 жылдан бері жұмыс істедім. Өміріміз далада өткен көбіне. Алыс жолдарда болдық. Ең алғашқы алыс жолын қатынаған тоны Россияда Ульяновск қаласы зауытқа барып мотор тиіп келдік. Содан кейін көбіне мына ауыл шаруашылық мекемесі мына елге жүреміз жаздырып 40-40-ға. Күзде ойға құлатамыз. Сол жаздырып 40-ға шығарғанда елді жүгін тиесіп сол үйдің бір баласындай. Барғасын ағаш үйін тігісіп, жаңарағын көтеріп, үзігін жауып, сөйтіп кетеміз. Себебі азаматтары малмен келетеді. Біздің қасымызда болатын үйінің әйелдерімен құртты балдары. Соған барымша айды қолышымызды беріп, көмектесіп тұрамыз. Керегесін жаңарағын көтеріп. Сөйтіп кетіп тұрдық. Өміріміз далада өтті. Енді айлап жүрген ештеңе емес, 2 ай, 3 ай, 4 айдай сапарда болдық. Енді осы негізі мына жаңғалдың тумасымын, Емір жаңғал дейтін. Осы жаңа айтып отқан есің бар да ел тан, атың бар да жер тан деген осы соның союздың уақытындағы енді сол жұмыстармен осы бүткіл енді жаңағы Россияңды, Әзербайжан, Арменияңды, мына Қазақстанды түгел шарлап болдық енді. Көлікпен ғой бәрі? Көлікпен, машинаменен. Мен сол автобада сол 20 жылдың үстінде уақыт жұмыс істедім сол енді. Соның бәрі сол біздерде командир болып құды, жаңағы әйбекің айтқан шөп тасу, үй көшіру, сондай мен жүрдік пен. Жаңағы баяғы өсің келгенде жаңағы бізді ұғайып қалды ғой, мына бір жылға барсаң кімсің дейді. Бір жас жігіттер балдар танымаймыз ғой енді. Бәлінше мінсең мә сен баяғы солсың ба деп әлі айтады қазір бізер ғой. Елдің есінде болып тұрсыздар ғой. Иә. Ал енді осы тақырыбымыз ер азығы мен бөр азығы жолда деп алып отырмыз ғой. Жалпы бүгін осындай азаматтар бар ма, осындай жігіттер ел арасында естисіздер ма, жас болса да өстіп ел аралап ұзақ сапарларда жүретін? Білмедік енді оның қазір бар жоғын. Біз енді кімдерді айта аласыздар өздеріңізбен сол шамалас кім деген жолдастарыңыз болып еді кезінде? Уақытында жолдастар болды ғой, олар өмірден көп өтті. Көп өтіп кеткен шығар. Өмір енді ішіне бірін-сірін қалғандар бар енді. Иә. Біздің енді мына далада жүргенімізді енді көп ешкім білмейді ғой, бізді бір қадірлейтін, бізді құрметтейтін, еңбегімізді бағалайтын бір адам бар. Ол сол автобазының директоры Мұқашев Ақсүйін деген. Ол кісі сол 80-ші жылдар ма ол? Жоқ, ол қай жылдар болған кісі? Ол кісі 48-ші жылы туған, сол 86-тан бастап 89-ға дейін мекеме жабылғанша бірге болды, біздің директоры болды автобазының. Сол ол кісінің бізді қатты құрметтеп бағалайтыны тойына қалдырмай бір столға он шақты шопыр шақырады. Шақырғанда біз тілек айтар алдында біздің алдымызда өзі сөйлейді. Қазір жыл жерде тұрып мәшіңді өлмейді қазіргі шопырлар. Мына жігіттер үстіртте боранда мотор ашып жапқан жігіттер деп бізді бағалайды еңбегімізді. Әлі күнге дейін тойын тастамай шақырады. Енді мына қазақта жолаушы мүсәпір деген сөз бар ғой. Иә. Сол неге байланысты айтылды деп ойлайсыздар? Ол енді далада жүргенсің мүсәпір боласың ғой. Сен ол өз үйің емес қанша дегенмен. Біреудің үйі. Бірақ біз далада енді елден ешқандай жамандық көрген жоқпыз. Біз енді мына бізде құдай қонақты күтеді ғой адамдар. Қонақ күткенде біз дейтін сыңғырлаудың басында жаңағы қазір айтарым қалай болған. Сол ең артында ауылға қайтатын уақытта машинамыз далада қалып Көшкінбейдің бір машинамен келдік.
ya kayda karayga kız askerden jetilmey. Sonda sınırlardın basındağı yıl kezekke türüp bizde bir gün bir üy aybetke bir üy kondırıp çakırttık. Sınırlardın jetkileri. Kürmet küşti olup duruyor. Kürmet küşti. Onun özü adam özüne baylansın nasıl o negizinde? Negizinde solay o. Sıyıda da bulabiliyor. Solay da çarın değil. Biz de soğa katterize bulduk. Yıl köşürgeniniz turalı bir kızık engelleriniz var eken. Adasıp gittip bir yoldaşlarınızdan közüsüp kaldınız ba? İyi iyi onda bol geldi. Biraz kalan geziniz. Bir sol engemeniz ayıp verseniz. İyi biz tört neşine bulduk. Kaç yıldar olgan engemen? Bir 80 83'ün aprelinde buldu. Onu unutmayıp. Sonda jağı tört neşinemen çıktık. Bir şıpay deyken diye versin kayıt. Kökön deyken diye versin kayıt. Mıkıt deyken uyumun kırdaşı. Tört neşinemen Kızılaya'dan iyi uçurdum bulduk. Kızılaya'nın aldım etine avunaması için yerden. Son tün tağda bardık, kün men tün men jürüp, kulandıran çıkıp. Kitabay degen bir inisi bizim birge barğan, sol bir mal sadaqa berip, sol üyde bolduk. Sonca avunamasıqa jol körsetip jiberdi. Ramazan deyitin bir kötpe beymetin üyi eken, sonu tiyitin bolup. Soğan barıp ol üyde bir mal soyup, bir serke soyup. Konaq kıldı bizde, kasında körşülerin çakırdı. O sonda bir Maqsıda bir Şoqtay deyitin konuş jal. O iki sözün bir Maqsıda, iki sözün bir Maqsıda. Қайран Маңғыстау, Маңғыстаудың топырағы деп сетіп отырды. Соғыс құланда келіп, келешіл қайтты. Сол 80 келген шағында соғыс. Сонда жағы жүкті деп, жүк болғанда бір машинаға ағаш үйін жүгі, ағаш үйін шағында оны. Сосын үш машинаға мал кедік, уақ жандық. Сон деп, сол бей қарай шығып, түс қайда, кеш қарай шықтық, мал кедіп боламыз дегенше. Сон бір подиумнан шықтық, сүртке, ажаны бей қарай. Со сүрке шыққанымызда жағы кім дейтін атын тұрғандар ішім. Сол едің інісі Жауынбай деген. Сол біз басқа подиумнан шығып кеттік. Алдымыз қараңғы, уже қара түн болып кетті. Басқа подиумнан шығып кеттік. Біз деген Ақшамақтан шығуымыз керек еді. Ішпен жолдан шықтық деді жаңа жігіт. Біз енді жолды көп білмейміз ғой. Бастап барғанда сол жігіт алып барғанда. Сол түн болғасын қасымызда жігіттер енді біреулер жатайық деді. Енді адасамыз деді. Сосын мен оларға неге адасамыз, жұлдызбен жүреміз бағыттап. Біз енді бағыт қой енді батыс қарай. Жұлдызбен жүреміз деп, онда алдын басса деп, сол алдын бастап кеткен. Сол бір жерде әр жерде тұрдық, неттік. Сосын қайта бір жүргенде, жаңа мұхит дейтін мынау оң жағымнан бір ауынға шығып жатыр екен. Соған қатар жігіт қой енді. Соған нетіп мен де қаттырақ жүріп кетіп, сол ілгеріге жүріңкіреп барып тұрып, айнаға да қарамаппын. Соған нетсем, артындағы светтер жоқ. Сон теріс айналып, Маргайттап, енді фар жағып сөндірмейтін едім, ешқандай белгі болмады. Алдында бір ай жарық, алдында бір не көрініп тұр, бұрауай сияқты қарайған бірдеңе. Енді қараңғы тасы, ай жарық. Түнгі бірдің уақыттарында. Содан теріс қарап, әрбір фар жағып сөндірмейтін, ешқан белгі болмағасын қайтадан бағытыма қарай қойдым. Енді таңертең тұрғанда бағытым дұрыс екен, күн шыққанда білем ғой деп. Сол таңертең тұрып қарасам, бағытым дұрыс екен. Күнде бұлыңғыр енді. Сосын бір анау бая бір естіген едік, көрген жоқ, Гасанский бұрауай дейтін қалған ертеректе. Қырдың үстінде. Қырдың үстінде Гасанский бұрауай. Сол бұрауай болу керек, сол мынанда бір биіктен мұз ағаш бар екен, соның басында бар биіктен жан жақ қарап едім, шаң зат ішіне көрінбеді. Көрінбегесін кейін қайтып оларды іздеуге екі бак бензин бір бетіне тек тақтық жетеді. Запас бушка алып кеткенбіз, оны құйып алғанбыз қайтарда. Сол бір бөшке бензин жаңағы үй түйеге мәшінде. Төрте бара жолға. Сонымен кейін қайтсам, олар өтіп кеткен болса, бір жағымдағы ойларменен не болса ілгері жүре беру дұрыс көрінді. Жерге А деп белмені ойып жазып, астына істерлік қойып. Өзімді енді ойладым, мүмкін мен адасарым, мүмкін мен іздейтін жағдай болар деген ойлар болды енді. Үстімде мал қазын жалғыз өзім. Содан ілгері жүре бердім. Жүре бер, бірге айтсам, үстінде тұрып қарасам, үстінде малды бір қой бастырып өліп қалды. Иә. Соны түсіріп тастап, оның қасында А деп ойып жаздым да, сол бағыттап кете бердім. Сол бағытын. Соны бір істерлік дүрген, істерлік келіп бұрылып барып қарасам, істерлікке біз енді былай жатқанда, батыс қарай жатқанда, бегдашы мына бетте болу керек, сол жағымда бегдашы 100-250 шақырым деп, оң жаққа қарай бұрылып тұр екен істерлік. Қорқып кеттім, мынау қалмай қалай қадым деп. Сосын нетсем істерліктің тұрбаға қаққан тұрбаға бізде айналып мал екен айналдырып жіберген екен бұрылып. Сосын бағытын түзеп қойдым да ол жерге А деп ойып жазып
Bir жағында өнерден құладық, өнерден. Алдында мұнянда құлаудан шыққанбыз, оң бетіндегі. Мынау арқа бетіндегі құлаудан құладым. Олауды бұрын көрген жоқ едім. Аяқта айтып отқан жаңағы Рамазанның кісі түйесін алып келеді. Соған да сол құлау тіке, әлі астында құдық бар. Назархан дейтін қоңдарсының қыстауы бар сол жерде. Құлаған самолет бар деп әңгіме отқан аунымызда. Сол құласам как раз Назарханның қыстауы бар, оның төменде құдық бар, самолет бар. Бағытын дұрыс екенін біліп, содан бері қарай Сақ-Тұрғанның үстімен Ақбастан шықтым. Шығып бір еш күліп отыр екен. Үстіне жүріп машинаға қарасам, оны да түсіріп тастадым да А деп ойып жаздым. Осы Малбасар ағасы. Сонымен неге келдім? Құландыға. Құланда жауынбайдың машина тұрған. Соған Құландың шетіне келе бергенімде бензин таусылды. Ауылдың шетіне келе бергенде. Құлайыңыз бар екен. Иә, бензин таусылды. Сосын бір водовоз шығып кетті екен, 53. Менің де 53 машина. Сонымен бензин бар ма еді, бар деді, шелегім бар ма еді, шелегім түсіп қалыпты, артына байлап қойдым. Түсіп қалыпты. Сосын одан шелегі жоқ екен, сол күлде бір банк жатыр екен, үш литр. Сонымен бір банкқа бензин алып, соны құйып, Жауынбайдың машинасына жеттім Құланның басында. Келіп, Жауынбайдан бензин алып, сол жерде демалып жаттым. Үйінің азаматы жұмыста екен. Сол 5-6-тарда келді, келгесін шай тамақ ішіп, Жауынбайдың үйіне барып, Жауынбайдың жаңағы Жұмаш дейтін баласы үйіне барып, теңгеде малды түсіріп келдік. Түсіріп келсек, олар да келіп, кетіп қалыпты сол теңгеге қарай. Жаңағы үш машина. Мен ізіммен келді. Ізіммен кетіп жаңағы жолда қойды көреді, жаңағы Рамазанның әйелі қойды көріп қуанады дейді. Ол бала аман екен, мына біздің қой. Бала біздің қой өліп жатқан. Деп жаңағы қой таниды малын. Ешкіні көріп одан сайын қуанды. Мына біздің ешкі деп. Бала аман. Соның ізі мына деп. Сонымен аман сау келдік жаңағы сөйтіп. Қай кездерде сапарлас болып едіңіздер екеуіңіз? Біз енді жаңағы 93 жылғы оқиғада бар ма бұл? 83-те ол кісі бұл жұмыста, бірақ басқа жақта ғой бізден. 83-те. 93-те оқуда, 93-те оқиғада онда бұл Артжаны келді. Біз ана даладан. Соны айтып бересіздер ме? Жаңа ол жаңағы Сарша жақта болды дедіңіз ғой, да? Жаңа 17 күн далада қалдыңыз. Иә, біздер мына сыңғырлап дейтін сапқоз, енді біздер мына көктемде елге шығарамыз осы елді, мына ойдағы елдерді. Сосын жазда осы ойдағы елдің шөбін тасимыз, күзде қайта көшіреміз. Сосын қыста көбіне сыңғырлауға салатынбыз. Сыңғырлауға. Сыңғырлау енді біздің автобазға білмеймін. Әйтеуір біздің автобаз директоры келіп тұрады. Ай жігіттер, машина жетісе алмай жатырмын сыңғырлауға. Сайда зимп дейтін бар, мына телефонмен қақсап жатыр ауласындай транспорт жөнінде бастығы облыстың. Сосын олар одан асып кетілмейді ғой, қалай барып бағынат соған. Көріп жіберу керек. Біздің директорды біледі. Семья жағдайы бар, әркім түрлі түрлі ауылда. Далада жүргенде оңай емес. Сосын сыңғырлауға кеттік 94 жылы ноябрьде бардық сол жаққа. Аязбай дейтін жігіт, сол жаңағы қыз сыңғырлаудың жергілікті шопыры, сол Оралменен бізге екі рейске тутана Ақтөбенің Доңызтау дейтін жерінен жол көрсетіп апарып келді екі рейс. Апарып келгесін Сәкі дейтін жігіт бар Орал. Оның машина ремонттар еді, мотор жинап жатырдып бірдеңе деп. Сосын Аязбай екі рейске барып келгесін, о да рациямен хабарласып тұрады ғой, директордан рұқсат алып, мен машина ондауым керек, қысқа дайындауым керек машина дегенде. Видео үшін машина керек қой енді. Сонымен ол гаражға кетті ремонтқа. Біздер ноябрьдің 30 күні өзіміз кеттік, 8 кеміз болды Саршадан шығып. 11 адам? Жоқ, онда 8 шопырмыз, бір представителер 9 адам. Онда. Сонымен шығып кеттік де, қазір жаңбыр жауды, былайырақ шығып, 30-40 кеміз шыққан кейін баттық. Батып, жүрілмейтін болғасы кейін қайттық. Саршаға қайтып келдік, соғым кешке, түнде. Қайтып келіп, арасымен хабарладық. Жаңбыр жауып кетті, жүрілім жолда батып, қайтып келдік. Декабрьдің бірі күні екі Урал келді. Аязбай мен Сәкі дейтін жігітті. Екі Урал. Алдау ремонттан шыққан екен. Екі Урал келді, сосын келді де таңертең жолды бастап, Аязбай артында ұзын тұрыс, соған жүріп кетті. Баяғы жаңбырдың арты қар болды үсті. Асты су, үсті қар. Табан ерік. Аязбай алдын бастайды, жол білетін адам. Артта батқан КамАЗ-дарды айналып қайтып келіп сүйреп шығарады. Қайта алдын бастайды. Сүйтіп не керек, соны түнде бардық Доңызтауға. Жататын жер жоқ, машинде жаттық, жатамыз, машинді қыздырып қойып жатамыз. Соған келесі күні бойын шөп жедік, одан тағы ондық.
Onun kelesi gün jan sakin bir galapsın su getip aldım. Sonu aşıp kayda jawıp, onun aşı kız bey kaldı. Yani orada ikinci oralı. Kız bey kalgasın Ayaz Bey sonun benzin bəri özüne kıyıp alıp, sarıp. Kıyıp kıyıp alıp, tolğanca öyüp bağın. Söz kalgan benzinde 2-3 litre biz kıyıp aldık. Selergin üstüne. Biz de kün tünü meşe kızıp duru ondı. Yadatın yeri yok. Sonra sonra üstüme çıktık. Doğustu'dan. Bir gün tavdan çıkkandan giyin biz 20 kilometre çıkkandan giyin. 2 meşenin selergisi tavsıldı. Tavsılgasın meşindeki bağırlık, may zatına karaman kıyımderdi tek kabattap kıyı verin. Vatın inşallah. Kın suğuk koyun. Kın suğuk koyun de. Karşı oldu. Sonra şimdi yolda kalan cağdayı bular en degen diye verin diye oynastırıp. Sonra baldar da bağırlık kıyımderini basatmayı kıyımdır. Alıp yöy verdik adamdan. Sonra meşin tövüle verdik ne gerek? Tövüle verdik, tövüle verdik, tövüle verdik. Adamdan alıp katımız. Meşin de kalıp atır. Bir seyrek tavsılıp. Sonra yine de Ayaz Bekümüz kaldık. İlk meşin de bölünüp katırdık. Men de seyrekim tavsılıp. Tavsılgasın şöptün üstüne mindik, üstüne mindik. Urlonun arasına. Urlon. Aktap üstüdür. Üstüne. Üstüne minip bir 10 çaktı kilometre jürgenden kiyin Ayaz Bey turup, içtegiler üstüne, üstündegiler içine awıstırıp, süydip tündü. Kezektesip. Kezektesip. Süydip kadiredik, bunda benzin tavsılıp. Benzin tavsılıp, su tüngüzde 3-ge jakın uaqta uyup. Sonra benzin tavsılıp, 2 urlonu tüsürüp, sonu örtüp, jağıp, sonu aynılap, korşap, jılınıp tırmız. Sonra bir ırzı evikten jet berdi, elde var soğuk jet. Sonra vatin şalvardan da ana jılı ötpeydi o şiare. Sonra otka kattıra jakındayıp ketip, ona seler kisingen şalvar, lap etip jarıp. Onu ıstıp alıp, karga oturgızıp, kar var jet. Sonra karga oturgızıp, söndürüp, sürüp daladan tan atırdık. Tan atırıp, şimdi Ayaz Bey, bizden əvülü Kuday sosun Ayaz Bey deyim, özüm kortasım etpir jaha. Biz amalık bolğan. Sonra jar tüskesin, ту көздің ұшында бір алыстан бір қара көрінеді. Мен жаңылмасам соны Үңірбайдың жайлауы деді Аязбай. Соның алдында шөбеуіл бар. Бұл жетіқақ дейтін жер. Жетіқақ деген. Шөбеуіл бар. Шөбеуілде бір Мұхтар дейтін жігіт бастаған төрт күрішік бар сол жерде. Бейнеудің оралдары, шөп тасып бір екі орал. Соны барғанда шөп теуіп жүретін балдар. Тамағы бар, төсегі бар шығар. Сол шөбеуілге жетсек деп соған ерік бай қар. Сосын ал енді жігіттер дедім. Қарды кезектесіп жарып отырайық. Бірімізге салмақ болмасын. Қар қалың ғой сонда. Қар қалың еп бар енді. Сол кезектесіп жарып отырайық деп сөйтіп. Кезектесіп қарды жарып шұбатылып келе жатырмыз. Сосын енді 10 шақырымды бір ойдың біраз жер енді. Сон ерек сол жағы жүріп келе жүріп келе арты сол шабан жүретіндер қалды. Ширақ жүретіндер кетті ілгері сол. Соны жерлеуге жеттік. Құдайдың қарасқаны күн ашық болды. Ашық болды. Келсек тіпті жаңағы Құдайда қараса береді ғой басында орал тұр жамиғат дейтін бір шопырдың оралы бұзылып қалған тап жертөлені қарсы алдында одан құдайдың қарасқаны келсе жаңағы қидың бәрі су жаңағы жертөледе балдар кетіп қалған мына екінші орал енді келмеймін деген сосын келмеймін дегенсің бұлар кетіп қалған төсек орнын алып содан келсек жаңағы вермишель бар вермишель майы бар жаңағы пісіретін ұн бар шай бар сосын енді от жағуға қидың бәрі шылқыған су сонан екі жылдық бір екен жәмиғаттың оралында соны алып соны сәләркесін алып сәләрке қиды батырып қойып еріксіз жақтық сәләркемен тамақ жасап сонымен неше күн өтті ол жерде сол енді біз декабрьдің бірінде шыққаннан саршаға 17-сінде келдік қой сол бәрі енді содан жертөледе неше күн болдыңыздар жертөледе бір 10 шақты күн болдық оның үстінде болдық сонымен жан сақтадыңыздар жаңағы тамақпен де иә сөйтіп тамақпен жан сақтап сол жағы іші жылынып тамақ пісіріп жегесін кім қалай құлады ана оралдың ішінде он шақты мүшеі бар екен соны әкеліп соны төсек қылып даладан жүнжұрқа тер терсектерді қағып қағып әкеліп төсек қылып жаңағы әркім сөйтіп те кім қалай құлады айқыш ұйқыш енді жатайын десем жер жоқ сосын далаға шықсам құдайды қарасқан тастай тұман ана тұман бір сағат бұрын түскенде бізді қаңып қалатын едік бір сағат бұрын түскенде құдай қарасты ана оралдың қалғанда бізге тастағанда әдейі бір соған сөйтіп сонда жаттық сосын жаңағы ұйқым келмеді бір мен далаға шығып келдім тастай тұрман екен ішке келдім де отырдым да қой не істеймін бәрі ұйықтап жатыр қорлап түнімен ұйықтамаған сон нан иледім өмірімде нан илеп көрмеген табаққа ұнды салдым суды молдау құйдым ба мен ұнды салып табақ аузыма толды илеп илеп қойдым мен тиітін тамақ қой қалай болғанда сөйтіп қойдым да стенкеге сүйеніп отырдым ұйқыдан қатып қалып отырған жерім сосын артынан папират жаттық қой енді содан не керек үш төрт күннен кейін ба бір төрт машина келді
4 машина. Бизде рация болган негизи. Рация Доңгостоодо жүргөндө жана Қойшол сапкын директору каксап атып, Доңгосто койда КАМАЗдар кайда деп. Биздин жооп ала алмай ма, кайта-кайта каксап берет жагы. Сол рацияны жана акматтарга булай жылга булай жылга буну өртөп алдык. Сүйтүп сонун 4 КАМАЗ 4 машина келип, бир милициянын УАЗы, бир Штамбулкы ЗИЛ, бир КАМАЗ, бир Орал. Туу базой дейтин жерден кадырген бир өлүм чарбасынан. Өзүнүн прокурору деп жагы сонун агасы кайтыш болуп сонун кадыр карайгандар. Иши толу. Бизде жаппас дейтин берет представителибиз сыңгырлаудын жөгүтө. Ол сыймай калды энди сонун алып кетти бедик. Бизде айтсын кабар. Жок өзүбүз кабар айтабыз деп кетти. Ал бизге малол болсун, ак жигит болсун, сыңгырлау болсун айта берин деп калды экен. Бизлерибиз жатып түгөлбүз. Сонун кетти, сол кеткенден кийин де 3-4 күн болуп кабар жок. Келетин убакыт болду энди кабар барган болсо. Ай кабар бармады мекен деген ой болуп жаттык. Бир күнү вертолет келип күн ашык эди. Түшкө таман таңертеңге убакыт 11:00. Сол вертолет келип келгенде жана Курбанбай дейтин бийнөөдүн акими Заанбай Заан экен үлкөндө болсо сол келип Койшол келип Шалабай дейтин чөппөргө келип үчүк ичинде отурду. Сонун жагы Мырзагалидин жигити кучактап алып жагы Койшол жылап курдаш эт бер жагы. Энди буганда оң эмес 11 адам дал келип калса. Сонун солай солай силер кабарыңызды ала алмадык, кабарыңызды билмедик. Сонун жагы кабар келди. Келгесин сол 700 машин таба алмай бийнөөдүн акими милициянын баштыгы менен сол машин таба алмай сол бир 30 машинаны дайындап атыр эдик ошол жака чыгууга. Сол кеже түс кайта вертолет келди. Өзбекстан ба Түркмөнстан ба жакта келип кетти. Компрессор келген. Сол келгесин ол түс кайда ушпайды экен сону жалдап келатырбыз. Таңертең уштук жана неде вертолетти садакага бир кой келдик тирилди. Өздөрүн союп садака бериңизчи деп аман калгандар. Бир койду союп пиширип келдик деп сүйүп жана нан чай ана муну темеки дегендей. Сүйтүп атыргонда сону келип отуруп сонун жана этин жеп сонун калдык. Туу матайдын комунда эки касымда жүрүп сонун алдырып атырмын. 4 тонн селер, 2 тонн бензин келет, уголник сүйрөп жол салат. Деп кетти. Кеткенден кийин 3-4 күн жок, алы кабар жок. Жатырбыз. Жагы 6 ай түнөм, жагы отулган 2 адам от жагат. Жагы Оралдын узун Пиренскиси бар экен, ондо келип кечки тамакта кийин картинеми жагы 6 ай отулган 2 адам таңга жерде туруп от жагат. Кыйын сол жумушубуз. Башка. Сүйтүп жаттык. Сонун 4 күндөн кийин Таңертеңде ошо 11:00 чамасында Касим соттун дабысы дирилдеген. Ал үйдөн булай өтөт, булай өтөт, тастайт, мандым көрүнбөйт. Касымда жаш жигиттер алдынан чыгат дейт. Кой чыкпаң. Ие астында каласыңдар, ие адасасыңдар. Келсе келер. Ошо булар шөптү көргөндө эми жер тилинде алмайт тумандан. Шөптү шөпкө келди гоо жашылыптан ар жерде. Аны көрдү жер тилинде. Ах келди. Келгесин жа Лисбай дейтин Илам жер бар экен үлкөндөгү сол кел сөзөтүн элдер. Сол менен сол күнөсү түшкү чай ичип алып сосун жагы жакын жердеги Аязбайдын машин эми машине Элубай деген кисинин машине 3 машинаны жагы селерге бензин куюп кыздырып алып келдик. Келеси күнү ал машинде жыйнап келдик. Сонда 17-сінде Сашага келдик декабрдын 1-нде чыккан адам. Сол 1-нде чыккандан сол калың кийим менен солай менен жаттык чечинбестен сол үйүндө 17 күн 17 күн бою абегиң сөзүн коштоп коеюн содан абегиңдер ауылга кеткенден кийин биздер бардык ана 4 машина кетти бизден 8 машинасынын ордуна булар келип папа содан кийин жанаг кезик касым сот угонник сүйрөт энди угонник сүйрөткөн касым сот жай жүрөт артынан эребиз көзүн турат кар жааптыр кыдырып калсаң болду кайта жаы касым сот угонник сүйрөгөн жерден жүрө алмайбыз жанагы сонун керек бара бара баягы амангадыровдон жерге бардык барсак карап элем чукум кирип алып бир неде кордон тур экен карасам түгөл жазуу күндүлүк карасам жанагы майлан деген тебесин жаңы жигит болсо күндөлүк жазган го жанагы мә окуп отуруп жанагы ана адам кадимги кыйналгандай кадимги күндө эмне иштеген карай каяктан чыккан баарын түгөл жазган экен неше адам болуп арасында бир элге селем деген жерлери бар солай алып келсем деген ойлаган шыгар энди иә бул энди жолдосуң жолдосун алат дейт го жалпы кандай адамдар менен сапарлас болуу керек кандай адамдардан аулак болуу керек биздин аптабызда ондой энди болгон жок биздин аптабызда өтө сыйлуу болду бири бирине жанагы бир машин бузулупса ошол жерде 10 машин туруп сону жүргүзбөй кетпейтин эди бизде сондай болду энди сиздин башыңыздан да окшош окуялар өттүмү ондой энди өтүп атыр го ону мен эсте калган баягы
93'te мына бешенде қорадат па екеуміз неге атпамыз неге қожелге сояқ қожақтан мал аппаратын болып сап болсын ерел сап болсын сон тоғын тағы бір кісі бар мырза деген тағы Урал бар сон кеттік түнде алдында келатым басқараны мен тасым дейтін жер бар сол жерден шығайын деп келатымыз енді қаттырақ кетіп қалған қараймын артымда ешкім жоқ қасында төртінші кластың баласы бар мал алуға бара жатқан сол мал алуға мал теуіміз керек сол кейіннен атып тұра қалдым артыма қарап ештеңе жоқ бірақ мына тау жақтан бір свет көрінді сосын ойладым мен апамай мына жақта жол жоқ бұл қалай отырдым отырдым ана бала ұйықтап жатыр деп түнгі бірлердің шамасы сосын машинаның үстіне шығып отырдым кабинеттің өзіне жоқ бұл жаңа свет келіп қалды мына аузына ішіне қорқайын дедім мен бірақ та кітап қатарыма осылай келе берді деп бір нән свет жаңағы сол жақта бес алты км таудың кәдімгі астына таудан құлаған нәтастар көрініп жатыр светпен соны сасқаннан біз қазақтармыз дедім ғой жаңағы сол алдымнан өтіп осып келіп бір 20 метр жерден бөлек бөлек свет ана бала шошып оянып қалған едім анам зат дейді мен айтамын ғой жаңағы летающий тарелка деймін ғой жаңағы ана бала қорқып мен қорқасам мен де қорқамын жаңағы кімдер екен ол сонда білмеймін не деген сол летающий тарелка ба сол уақыттардағы енді сол деп ойладым мен ол жақта машина жүретін жер емес свет дейтін кәдімгі күндізгі дейік кәдімгі адам көрінбеген жарығымықты болады дейді ғойңыз талай заттарды далада жүргенсің көре бересің талай заттарды енді басында талай оқи кетті ғой мәбек көп бірге жүрдік енді жаңағы досыңды үш күн сынама үш жыл сына дейтін бар иә мына далада жүрген жігіттердің бәрі сынақтан өтеді егінде боласың былай басқа облыстарда боласың сынақтан өтеді мен деген жігіттер біздер енді 15 семья болса агропромның араласамыз әлі күнге дейін араласамыз енді көп жігіт азаматтар жағы кетті енді семьясымен әлі араласамыз сонда біздер далада бірге жүрген біз мыналар бәріміз ұрымыз басқа болса да бір үйдің баласындаймыз сыйластығымыз бір үйдің баласындай бірге туған кемедегінің жаны бір деген кемедегінің жаны бір деген ол жаңағы үйдегі адам қан ішеді далада май ішеді дейді далада май ішіп те жүрген уақыттарымыз болды шалқып залда жаңада қорлықпен де жүрген уақыттарымыз да болды енді осыма көшкінбайлар келгеннен кейін сол ана жетіқақтың тоңсауды қойдырды да жетіқақтың жөнін тастық соны тасып болғасын ауылға айтатын болды сол уақытта біз ноябрь декабрь январь февральдың 12-сінде келдік үш ай жарымда келдік ауылға ода аз уақыт емес қой ауылдағы адамдар қаншама уайым деп жатыр мысалы баласы жоқ адамға қиын ғой иә баласы атқа мінсе шешесі тақым қысады деген өзінен сонда жаңағы ең соңғы рейсті нетіп сыңғырлауға жете алмай қыз әскерден ана соқпақ береді соқпақ как раз біз таңертең шығамыз деген күні түнде жаяу бұрасын болып жол жауып тастап соған екі күн жүрдік екі тәулік кәдімгі 17 адам болды 17 адам жоқ машинамен бес машина ана машинада бір қазанбыз итереміз мына бір қазанбыз итереміз бату да жатыр мен алдын бастап келатырмын соны сөйтіп келатын керек күн жүрдік түн жүрдік тағы күн болды қайта түн болды соны жүріп келдім сол ең артында мен сипленіп кеткен сөйтіп майланды жерде мотор соқты сонымен бәрін тастап бір машинаға көшкінбайдың машина дедім машинаға кетейік көшкінбайдың мініп бір машинаны қазып бір машинамен жүрейік деп бір машинамен шықтық неше адамсыздар 17 адам 17 адам пассажир бар 5 шопыр 22 адамбыз бәріміз бұл қай жылдары болған оқиға 95-тің 94-95 февраль сонда жаңағы сыңғырлау жақындағанда жаңағы угольный сиреген ғой сол жерге қар борап салған мына бұл келіп переезде да өзі жақында 2 километр соны жаңағы салып қоя беріп еді тікелей жаңағы неде күрікке жарып өтемін деп өте алмай қалды да тұрып қалдық қағып орда не туда не сюда тұрып қалғансын адамдар түсті енді 2 километр ғой сыңғырлауға жаяу кетті жаяу кетсе бір майша дейтін қарындасым береді жаңағы жаңағы сейілханның ағасының қызы жаңағы көшеде сол отыр машинада кабинада сен не қылдың десем аға кетуге ұялып отырмын дейді енді 2 күн тамағы жоқ зат жоқ бірге жатыр ғой енді ұйқы жоқ тамағы жоқ кетуге ұялып отырмын дейді жаңағы қарындасым қой сен жүгір артынан дауылбай деген де бар ағасы бар дауылбайдың бізге шай тамақ дайындасын бізде барармыз деп жүгіріп кетті артынан соған келіп мынаның кабинасында отырмын бесеуміз машина сірә шықпайды ғой енді сүйрейді машина келер ме екен деген үмітпенен отыр едік бұларда бар жүгін ашып қарасам бар жүкте құртақандай перенің несінде сарымай құртақан перемай ода түбінен енді сосын бір салапан бұрышында құртақанның шекері бар екен песок соны салып жіберіп қасын былғап былғап бесеуміз тек дәмін алып отырмыз да дәмін кезекпенен кезектесіп мынаны айтатын ғой көшкінбайдың
Әйбекен мына тәтті бар екен, ауыл қарасы көсіп жүрмесін. Ауыл қарасы көсіп жүрмесін деп. Сонда табат деп жатып білесің. Е. Да, жүр табат деп жатып білесің. Көсіп жүрмесін деп. Ол бізде сол 2 күнде жүріп қалып бедіңіз ол сапарда да? Е, ол 2 күнде, әлі 30 км жетпей жүрміз. Қарғалың. Бұрын қарғалың болатын еді ғой, е. Е, қарғалың. Бірақ енді жолда мына Аманғалиев талай адамдарға көмектестік. Қанша машина батып тұрған. Е, тастамаймыз. Тастамаймыз. Ага, энди ана ой калат турат, биздин демалыста биздин ой келеди го энди. Лазима отуна кажын жарып берет жагы келиндин. Вот газ да жок эртеректе. Сон маган уруксат кет, бадан жумуш болду мен таста деп жагы. Уни мен даладамыз го. Биз мен сонда жумушка үйрөнүп кеттик, мен сонда таштагым кыйынбадык. Бирок эли көрдүк, жер көрдүк энди булай караганда. Мен мына 80-89-да набережный Шенлидин калы бар, КамАЗ шаарын жабаткан. Сонун спирсеп жугарып кеттим. Оны 2 февраль күні өттім қыстың жалғыз машин. Жалғыз өзім барып сол жерде мотор тиеп алып енді коробка шықпай қалып сол жерде 40 күн жаттым. Сонда жаңағы Иманов әкем бар, конторға бір айдан кейін күнде барсың ғой жаңағы. Сосын жаңағы жігіттер шығыпты мекеменің басшыларына, ойбай іздейік, тоқты жоғалып кетсе іздейсіңдер ғой, іздейміз ғой деп. Сол 40 күн дегенде келдім ғой ауылға. Сонда неше шақырым жер сонда жобамен? Енді 2,5 мың километр ғой үшін. Наверное, КамАЗдарын шығатын завод. Иә, біздер осы 87-88-де туу қода сыңғырлы зап болды, емеден тастық құсарын ажары. Иә, 5 машин бар ғой. 6 машин еміз. Атам бердік? Иә, 6 машин еміз. Сонда Апорийдің ар жағында бір 20 км жерде сорға бір КамАЗ түсіп кетіпті. Түнде келіп түскен ғой. Шаттық деген жер Жетібайдікі. Қасында Аққали деген екінші КамАЗ, ол кейінде тұр, екеуі де полпырсеп. Набережный Шенлиден жүктеп қадыр. Бұлар шыққанына, ауылдан шыққанына ай жарым болды деді. Сол жақта мотор өткен бе, мотор ауыстырған ба, жалпы енді бинетті қойды алады. Сонымен сол ананы 6 КамАЗбен сүйреп шығара алмадық. Жаңағы сорға батып кеткен. Иә, сорға батып, бауырлап тұрған. Полпырсеп, полный груженный мотор тиеген. Соны Тұрсынғали жігіт берді, жақында қайтты Ақшұқырдікі. Сол жігітті жұмсап, неге жұмсадық? Апорнияға. Ведеш мәжіп келді. Сонда екі ұрал алып келді, екі ұрал. Екеуі де орыс жігіт екен, ай бірі азамат екен. Кәдімгі екі ұрал менің кәдімгі тасбақаның жүрісінде бүйтіп жетіп қоймады, ақыр шығарды жаңағы полпырсепті. Енді сол шаттық Аққали деген жігіттер енді бар шығар Жетібайда, жұтытын жігіттері. Соны тастамаймыз, дара адам көрсек, бәрін өзіміз де көреміз. Бізде сондай біздің мекемеде сондай жазылған біздің жігіттер арасында сондай сөз. Серткеу ерік адамдар болып тұрған. Солай, солай. Ауызша сондай болған. Қалдырмайды ешкім сонда. Ал ағалар, әңгімелеріңізге тыңдай бергім келіп отыр, сөздеріңізді бөлгім келіп отырған жоқ. Енді алайда бағдарламамызға мына берілген уақыт шектеулі, сондықтан әрине, әрине. Бағдарламамызды қорытындыласақ, бағдарламаға байланысты, болмаса бүгінгі осы отырыстарыңызға байланысты айтар тілектеріңіз, ойларыңыз болса, сонымен қорытындылап бағдарламамызды аяқтасақ. Біз енді мына ауыл шаруашылық мекемесі дейтін өте бейнеті көпті, зейнеті жоқ, зейнеті аз ауыл шаруашылық. Көп мына жоғарыда басшылар соны ауылға көп елемейді, бәрі мұнайға көңіл аударады. Мен ойлаймын өзім үйде жатып, мұнайды кім қалай шығарып жатыр? Ауыл шаруашылық болмаса мұнайға кім нәрем береді? Мұнайшыларға кім нәрем береді? Мынаның бәрі міне ауыл шаруашылығының даты ғой. Нанын да мына қымыздың ағарғанда бәрі де мысалы ауыр жатыр. Осы нәременен мұнайшылар мұнай шығарып жатыр. Мен неге осы ауыл шаруашылықты неге жоғары ұстамайды? Біздің ата бабамның әуелден жатқан мал жаның аман ба деп жанынан бір мал сұраған, жанынан бір мал сұраған. Себебі мал адамның азығы да болған, киімі де болған, көлігі де болған. Жанынан бір малсыз өмір жоқ деп. Осы біз мына ауыл шаруашылықты алға ұстаса екен дейміз, негізі алға ұстап тұрса екен деп дейміз. Ал енді мына талаптарың оң болсын бәрі де. Ал енді рахмет, дендерің сау болсын. Еліміздің 30 жылдығы
тәуелсіздік бар, тосын бар. Келгенде шақырғандарға рахмет көп-көп. Аман болыңдар. Еліміз аман болсын. Солай енді. Ал сіздерге де рахмет көп-көп. Я ұзақ ғұмыр тіледім. Денсаулық тіледім. Бала-шағаларыңыз аман болсын. Арыстанда 40 адамның күші, қасқырда 40 адамның жүрегі мен 40 айласы бар дейді. Бағдарламамыздың келесі қонағы жалаң қол мен қасқырды алған Мейрамғалияға баласымен келіп отыр екен. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Енді қазақ айтады ғой, ерлік білекте емес жүректе дейді, бірақ бұл енді осы мақалды мен оқыған кезде ойлап қалдым, нағыз сізге арналған мақал екен деп. Жалпы оқиға қалай болды? Біз енді елден ғана естідік, біз сізді өзіңізді бірінші рет осы тілдесу үшін осы телеарнаға шақырып отырмыз. Енді бүгінгі күннің батыры деуге болады сізді. Оқиға қалай болды, қай жерде болды? Иә, ол енді жа. Қай жылдары болып еді? Қай жылы болғанда 94-ші жылы. Сонда қасқырмен қалай бетпе-бет келдіңіз? Енді ол кезде енді нақты деп бір неде бар ғой, жастық нені білдіртпейді деп жаңа. Иә. Жастықтың буы. Иә, жастықтың буы ішкені білдіртпейді. Ана үлкейгесін жайлап сақтанасың. Әй, осы менің бір жерім жарып кете ме, ене алам деп ал ол кезде шындығында не қалғанбыз. Ол енді жаңа 94-ші жылы осы не алмасам осы сентябрь айы болу керек. Иә. Сол жаңа Оңаш деген жігіт, ол кезде совхоздың бар уақыты жаңа сол жаңа жеті ақ деген жер негізі Ақтөбе қарасқанмен осы сыңғырлау сосын жаңа 60 жылдық енді аға жігіт сосын мына самсовхоз дейді жаңа сарға несі сол қызыл әскер бұрынғы жоқ жоқ самсовхоз сарға қыл әскер енді қазіргі атауы қазіргі атауы сам құбына байланысты самауылды солай екен ғой иә иә содан сол жеті ақта жаңа сарай деген жерде дәл біздің неміз сосын мына үйтес деген жер бар жаңа кеше көбей деп айтып отқан жаңа иә иә ағамыздың сол жаңа оңаш бірдемені айналдырып жүргенде әуелде ойладық бір ол кезде енді қазіргі балдарға енді не ғой кішкене ертегі сияқты киік қарайырық деген бір ақсақ бірдеме шығар деп өзіміз жаңа суда мал күтіп тұрғанбыз жаңа иә содан қуаныш деген інім айтты ей мейран анау қасқыр ғой деді жаңа бүйтіп не қылған уақытта бір түсі жаңа бір қалып қояды машинаны өткізіп жібереді қайтадан келеді сосын екеуміздер енді екі ат бар ана қуаныштың аты кішкене жүйрік деп еді сосын қой кетейік деді сосын жаңа мен жаңа бір торшолақ деген бір атым бар еді сонымен не қылғанмын сол қуаныш ат болмады да жаңа бапам өліп қояды бапамды қайтты соғысы ардагер иә сосын соны не қылып қасына өте шығып жаңағы ана жыңғылға кірсе ол бізге жоқ деді жаңағы не қасқыр уже жыңғылдан уже өз үйінде болады қасқырдың деп соны барып сол қуып жетіп жаңағы қасқырға қамшымен ұрған жаңағы артқа аяғын соны артқа аяғын сылтып өзіне жаңағы жанұя алған уақытта өзіне шауып тастайды екен ғой жаңағы жыртқыш деген сөйтеді дейді ғой иә иә содан бір қарасам камазда келе жатыр екен жаңағы ішінде көбей бар сол торшалау атымен әйтеуір зорға жетіп енді бір уақытта ана ашып оланғанда жаңағы қуып кеткен машинаның обрисовкасына жабысып сонда әйтеуір қалай болғанда анау басам деген мен басқызбайды былай ойнап кетеді былай ойнап кетеді соны білмеймін маған сол кезден енді нән арлан қасқыр ғой иә соны енді қалай болғанда білмеймін қолымда белім бар еді сол білмеймін белімде түсіп қалды жаңағы ұрып не аламын деп қоятқан оны бір уақытта жаңағы камазда келіп жаңағы бір тапаншасының несі бар еді жаңағы өзбектердің сонымен не алып еді ода бір атылмады ма білмеймін новыйда айналған жаңағы бір тапанша саудагер ол кездегі жаңағы камазбен ішінде көбей де бар бір уақытта бәрі бірақ қасқыр айналып жүр кішкене арты артқа аяғы кішкене сытып жаңағы қамшын бір ремен қамшы ұрғанда оның бәрі аңдарып ол өз өзінен кәдімгі не алып жүр былай былай не алып кішкене ашуланып ызаланып жүр ғой енді иә ызаланып жүр бір уақытта машинаның астына барып жатты жаңағы елуіштің бәрі бір жағы кабинеті бір жағы борттың үстіне шығып кетті әдеті солай ғой машинамен қуғанда қасқыр содан ойладым е мынау немде түсіп қалды осымен бір өзім айқасып айқасам деген қойған жоқ просто көрейінші дедім соған жаңағы монтировка не жаңағы ұрушкілерін берші деп едім о да білмеймін қорқып ешкім бере алмады жаңағы анау қасқыр жатыр бүйтіп не қылып қойды соны жайлап бардым да сол маған да ұмтылған жоқ жаңағы бүйтіп енді адам көп қой не қылып жатқан мысы басылып қалды ма сонда қасқырдың
Сол енді не істегім білмеймін, жасықтың да болу шығар кішкене. Сон жайлап енді жақ құйрығын ұстап суырып алғанда өзіме қаш шал жасатқан жоқ жағасықты. Жер көрдім, не алдым әйтеуір. Сол әрбір 4-5 рет жа. Сосын барып кішкене несіне ауыз салдым жа несіне. Қалғасы ара не алғаннан кейін адамдар да түсті. Сол жа не білмеймін, сол жа қолды елден естігенде. Жағына жабыстыңыз ба, сонда қалай болды? Иә, енді бірінші құйрығымен жерге ұрып алдым, ай деп. Есінен танып қалмасын сонда қасқыр? Ай, ол жыртқыш білмеймін, есінен танып қалды деп. Ол жыртқыштың аты жыртқыш қой. Бірақ деп өзіме айтып, ауызда салдыртқан жоқпын. Ай деп өзіме қарсыластырған жоқпын. Былай орап, сосын барып, ауызын білмеймін, сол жерде бір құдайдың құдірет күші шығар, айтпесе, бірақ енді тап. Мынандай да елге не қылады деген, енді әркімшілер сұрайды. Ай сен қалай не қылдың деп, сол өзі айтуға шындығын дегенде өзім ұялам, бір жағынан ыңғайсызданамын. Кім сұраса да соны айтқан жоқпын, талай интервьюге келген адамдар да болды, осы мына жерде. Жаны жағында болады дейді ғой жалпы қасқырдың да, рас па сол? Енді сол жағы ғой, бәрін атқаратын жаны, негіре шауыл жасағандар жағы. Жағы сол жа тістеп жаны нені жығатын да жағы не бір жаны түйелін. Жалпы қасқыр қандай адамнан қорқады екен? Қасқыр қандай адамнан қорқады екен? Өзінің бір жаңағы сезеді дейді ғой өзіне қауіпті адамды қасқыр. Ол жағын енді білмедім қандай адамнан қорққан. Бірақ әйтеуір маған әйтеуір сол шауыл маған әйтеуір мен жасатқызған жоқ па? Әйтеуір маған қарсыласқан жоқ. Қарсыласқан жоқ. Маған әйтеуір мен шауылдағанда ол қарсыласқан жоқ. Біреулер айтады, көздің несін сен байлап тастадың ғой дейді, сенің ана не көзіңменен. Білмеймін ол енді. Бір құдірет болып тұр ғой. Енді ол жағын енді бір құдайдың несі біледі, құдірет. Енді мына өзіңіз ауылдың баласы, қырдың баласысыз, жалпы сол қасқырдың мінез құлқын білесіз ба? Мінезін білгенде... Мінез құлқы қандай жалпы? Мінез құлқы дейтін өте айлакер. Айлакер дейді иә? Иә, өте сосын қарулы және мойнымен несінде ол мінез құлқы. Соны енді жаңа бүйтіп қарағанда әншейінде ауылды шабалаңдап жаңа үріп жүрген иттердің осы соны көрген кезде сол қасқырды көрген үні шықпай қалады ғой. Үні шықпай қалады, даже сол өліп жатқан қасқырдың терісінен де қорқады жаңағы соның жаңағы несі қасиетінің несі сол қасиеті мықты болып тұр ғой. Жаңағы қырық адамның күші деген рас болып тұр ғой. Мына қазір енді бүгінгі белгілі аңшылардан шоңай алдайберді деген кісіні білетін шығарсыз, жарымада тұратын. Осы жақында бір қайғылы бір басына бір жағдай болған екен, сол себепті келе алмайды ол кісіға осы бағдарламамызға. Сол кісімен бір өзімде сапарлас болғанмын, сонда айтатын еді қасқырды залым деп. Расында да сол адамнан айласын асыра ма қасқыр? Жоқ, оны тек адамнан былай жай адамдардан айласын асырады, ал бірақ сондай енді сондай кісілерден ол айласын асырып көрген жоқ. Жалпы ана қасқыр не алған адамдар көп, қақпаменен мысалға мына көрсетейін. Сол қақпаныңызды алып келген кез көрсетейін. Иә, осы мына ауылдың қасқырға арналған қақпан ғой да? Иә, иә, негізгі бұл несі екі серпіл болады қақпаның несі. Өзім көп жаңа не қылған жоқпын да ауыл жігіттері бар осы қақпамен айналысып не қылып жүрген. Осы мына кім деген кенже айладыр деген осы самғұмы қырдаскерден сонда екі үш ал өтті, екеуі осы не қылды жалпы сол аңшылықпен айналысты ма? Аңшылықпен, сосын Ұзақбай деген кісі болды. Бар ма ол кісілер қазір өмірде? Олар бәрі өмірде. Соның енді жаңа кімнің кенженің қазір Бағдан деген баласы бар, қазір бар сол жасы енді 81 жылы болғанда қырықта, қазір қырықта енді сол бала бар. Дәл қазір бірақ енді елде не жоқ қазір, бір жаққа ауып кетті ма не алмады, қасқыр жоқ па қазір сонда қырдың үстінде? Осы мен естіген жоқпын бір екі жылда. Бір бірең сараң, бірең сараң болады, бір тиіп кеткен, бірақ сол білмеймін жаңа қазір жаңағы залым айласын асырады деп осы бір тиген жерге кетпейді. Бұрын тек шауылда айтта тұратын еді, әсіресе осы биыл енді қуаңшылық қой, малдың несі не алып жатқан әрі жоқ дейсіз ғой малда. Иә, иә, сол не алып жатқан, бірақ енді жаңағы мал былай немен қырылып жатқанмен бірақ ит құс тиіп жаңағы қасқыр тиіп жаңағы алып жатыр дегенді қазір ести қойған жоқпын. Бірақ жаңағы Бағдан деген баласы осы немен алып тұр, әке жолын бір жалғастырған. Осы қақпанмен алып жүр ма ол бала? Иә, осы қақпанмен алып жүр. Мына астында құрылғыларын көрсетесіз ба, көрермендерге қызық болар мүмкін? Не кім нұрсан ерасыз ба? Мен мынау ше мынау сол серпесі, негізі қос серпе болады, мынау сол табаны, мынау сол қазір байқаңыз. Иә, иә, шауып келеді, негізі тек нелер қалып қойды былай неге, мына сол екі несі мынау ашылады ғой ортасы да. Иә, иә, сол мына несін көрсетейін, анау жерге көметіні ғой. Иә, иә, сол мынау несі қазығы жаңағы мықты қазығы, қазығы. Осыны енді құрғанда енді нағыз қақпаншылар енді
kubiye var o jalkanın tezeyi mi nilat dit. Soğuyen zira tağı da şoğayık osu. Omar mükün, adı tülü mükün osu. Ağaç ne de var ya, kümptir, pəmeliler. Bik kalı, bik basıp dur. Sol yandı bir jirge jalkısın koymay, ne almay jirgen gizde. Osu kaqba men yalıp, üstünde matizikerin izin ne yalıp. Anau, kelgen gizde matizikerin izine çıkıp verip ne yalıp. Malğa deyken. Sosun yandı bu, jana aydı otkan, aylası onu anışlar gana asırap deyip. Sol kısı jana ne yalıp, matizikerin izin jirgizip, sütüp tüsüp tık. Sosun, Таяда енді Нұржау деген құда бар, соны елбатқан. Сосын мына кім? Қазір кім бері бар аңшылардан? Бенюде, Бенюде жалпы аңшы көп екен менің естуімше. Аңшы көп, енді көп енді, бір енді алған бірең сыран, та ондай елбатқан жоқ. Сол енді қазір енді мына Дәрмен деген жігіт бар. Қай жерде тұрады ол? Ол Бенюде бұрын сол біздің қыдаскерден көшкен. Осы ет деп не алатын, Бейсалит Дәрмен деген. Сосын інісі Аман деген, сосын мына қайсы Амандың осы ма кім? Осы мына сол Дәрменнен несі? Қақпандар ма? Иә. Енді жалпы қазір енді қасқыр аулау кәсіп емес болып кетті ғой. Жалпы қасқырды не үшін аулайды? Сол бәрі де сол не? Бір енді ол үшін келмейді де негізгі. Теріс үшін бе? Жоқ, негізгі несі жаңа малға шабуылда қасын. Ол жаңа осы терісіне, іштегісіне де қызықпайды. Бір заманда да бұлар да не алмай қалды осы. Дымға керексіз болды. Сұраныс болмай қалды ғой. Иә, енді қазір осы жағына жаңа түлеткен нелерге не деп жағын не алады, тісін не алып атады осы тағы не алмасын деп енді түрлі түрлі. Тісін алып атады қазір, тісін тартып атады кейбіреулер балалар. Сосын бір өтін алып атады тағы бірдеме деп. Сосын тағы не бар? Жалпы көп енді емнің несін. Ал енді осы бұл бағдарламаға енді өзіңіз мал шаруашылығындасыз ғой. Иә. Жаңа ініңізді бас көз болсын деп тастап кеттіңіз өзіңіздің орныңызға қазір. Ініңіз еріп келе алмадыңыз, сол жаңа куәгер болды дедіңіз ғой. Yeah. Қасыңызға кетіп келгеніңіз балаңыз. Иә, yeah, иә. Yeah. Балаңызға сөз берейікші. Жалпы қақпан құру, аң аулауға икемі бар ма балдардың? Бұл балдар енді іштегені көп. Қызығушылық жоқ па? Өзі сөйлесінші, неше yeah, yeah. екен, аты кім? Менің атым Нұрдәулет Русланұлы Айтқалиев. Жасым 14-те, 2007 жылғымын. Қыласкер ауылында тұрам. Сам ауылда. Қақпан құрып білемін жалпы, иә. Білесің бе қақпан құрып? Қалай құрады? Өзің біледі ғой да жалпы техникасын да. Қоян қақпан құрдым. Қасқыр қақпан әлі құрып көрген жоқ. Қоян ауладың қолында да? Жоқ, түскен жоқ бірақ. Қоян түскен жоқ па? Иә, анында жоқ. Жалпы икемі бар ғой балдардың. Бар, бар. Икемі бар, жасыл қуаныш дегеніміз балдар бар жақын. Берекет деген атқа сондай қызығушылық. Сосын мынандай неге бар жаңа бір тұзақ құрады дейді ғой жаңағы қардың үстіне. Иә. Сондайдан қоян алып келді. Оны қоян түнде құрған тұзағына осы түлкілер жеп кетіп сондай бір нелер бар енді. Қызық жағдайлар ма? Қызық жағдайлар бар. Енді мына қазақтың ер азығы мен бөрі азығы жолда дейді ғой жалпы ер мен бөріні теңестіруге бола ма? Енді өзіңіз қасқырды жалаң қолмен алдыңыз. Ер кәдімгі нағыз жаңа ер дегенде де нағыз сол ер деген атқа лайықты ер мен бөріні теңестіруге бола ма? Әбден мінез құлқын немесе қай жағынан салыстыруға болады? Сол жаңа ерлерді мықты сол не жаңа арлан иә сол не деп те атайды ғой жаңа қасқыр жүректі бөрі көк бөрі дейді иә көк бөрі деп сол жаңа сол екеуі сол теңестіргенде сол сірә қазір біздің жерде орман жоқ не жоқ мысалға арыстанға иә болмаса жолбарысқа теңейтін сол енді сол неге теңейді ғой сол жаңа біздің жыртқышымыз қасқыр дейсіз. Иә, біздің жыртқымыз көк бөрі деп. Ал аға, бағдарлама соңында бір тілегіңіз бар ма? Айтатын өзіңіздің ойыңыз бар ма осы тақырыпқа орай? Сол енді басымыз аман, деніміз сау болсын деп. Мынандай енді қазір қиын не ғой кішкене қоғасы. Келесі жылда сондай не болып кішкене халықты әл-ауқаты болсын, көтеріле берсін дейміз. Сіздердің де осындай нелеріңізге, жұмыстарыңа табысты жемісті. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің батырлары мен ержүрек азаматтарына арналған бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесіде кездескенше күн жақсы.